Алматыда жыл басынан бері отбасындағы зорлық-зомбылық бойынша 5000-нан аса өтініш түсіп, 23 қылмыстық істер келіпті. Қазір профилактикалық есепте 4584 адам тұр екен, соның 221-і қорғау нұсқамасын бұзған үшін жауапқа тартылыпты. Жуырда ғана мемлекет басшысы қол қойған жаңа заң Алматыда қалай жүзеге асып жатыр? Тиісті құжат қабылданса да, жанұядағы жанжал неге азаяр емес? Бұл жөнінде студиямызға келген Алматы қалалық полиция департаменті жергілікті полиция қызметі басқармасы бастығының орынбасары Айтан Елеусізовтен сұрасақ. Айтан Жанаманұлы, қош келдіңіз. Рахмет. Жалпы жаңа заңның қабылданғанына бір айдай уақыт өтті. Қазір Алматы қаласында осы бойынша жұмыс қалай жүріп жатыр? Жаңа заң жобасы қабылданған сәттен бастап Алматы қаласы полиция департаментіне қыруар шаруа жүргізілді жұмыс. Атап айтқанда, біздер жалпы тергеу, қылмыстық істерді тергеу бойынша тәжірибесі мол, ішкі істер органдарында кемінде 10 жылдан қызмет атқарған учаскелік полиция инспекторларды арасына іріктеп, осы Алматы қаласындағы Махан Есболатов атындағы ішкі істер министрлігінің академиясында зорлық-зомбылық тарапындағы қылмыстарды зерделеу, тергеу методикасын жетілдіру мақсатында қосымша курстар оқытылды. Әйел тергеушілермен аталмыш академияның қабырғасында кәмелет жасқа толмаған балалармен немесе әйелдерге қарсы жасалған қылмыстарды тергеу ерекшеліктері бойынша әдістемелік курстардан оқыту жүргізілді. Барлық қызметкерлер материалдық техникалық құрылғылармен қамтамасыз етіліп, цифрландыру аясындағы сотқа дейінгі тергеп тексеруді электрондық форматта жүргізілгеннен кейін сол форматты қамтамасыз ететін компьютерлік құрылғылармен қамтамасыз етілді. Осы заңа күшіне енгеннен бастап бірінші күндері бізде Алматы қаласы бойынша 16 қылмыстық істер келіп, қазіргі таңда осы үш тұлға жауапкершілікке тартылды. Жаңа ресми статистика келтіріп өттік. Жыл басынан бері 23 қылмыс тіркелген екен. Бұл қандай қылмыстар және азаматтар неге мұндай әрекетке жиі барады? Аталған қылмыстардың көпшілігі ол қасақана жәбірленушінің үшін дене жарақаты, яғни орташа немесе ауыр түрде дене жарақат келтіру болып табылады. Жалпы барлық қылмыстарды зерделеу барысында бізбен барлық оқиғалар осы мүліктік даулар, екіншіден қызғанушылықтан, маскүнемдікке салынғандықтан және де ең көп таралғандығы ол банағы бұрыннан бері қалыптасып қалған бір-біріне деген жағымсыз қарым-қатынастар себебінен орын алады. Осы ретте бір айта кететінім, осы қылмыстардың бәрі латентті, яғни жасырын болып табылады. Себебі бізде қазақтарда мақалы бар ғой, қол сынса жен ішінде, бас сынса бөрік ішінде деген сияқты. Сол себепті ол жалпыға мәлім болмайды біріншіден. Екіншіден ең және де ең өкініштісі осы қылмыстардың куәгерлері болып сол отбасындағы тәрбиеленіп жатқан балалар болып табылады. Жақсы, рахмет. Студиямызға келіп маңызды ақпар бөліскеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Сізге де рахмет.